Баршаңызға қайырлы күн. Мен Қыпшақбай Нұрайым Кенжебек қызы, Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университеті, гуманитарлық педагогикалық институты, шетел тілдер және аударма кафедрасының аға оқытушысы, филология магистрімін. Бүгін сіздерге екінші тәжірибе алмасу сабағымызды ұсынбақшымыз. Ая 17-бес оқу тобы, конструктивтік оқыту әдістемесі. Әдеттегідей сабағымызды сергіту сәтінен бастаймыз. Сергіту сәті. Қазір өзімізге 5 секунд ішінде кішкене сыйқыр ұйымдастырамыз. Көңіл күйлеріңізді түсірмеңіздер, бәрі жақсы болады. Төменде берілген сілтемен ашыңыз, сіз экранды көресіз. Саусағыңызбен экранға көбелектің суретін салыңыз. Саусағыңызды экраннан алмай, жай ғана смартфонды қозғап жіберсеңіз, сиқырды байқайсыз. Сіздерге сиқыр ұнады деп ойлаймын, солай емес пе? Келесі, миға шабуыл. Сіздерге сұрақ. Ақпараттық коммуникациялық технологияның біздің өмірімізде алар орны қандай? Сіздің айтар пікіріңіз. Өте жақсы жұмыс жасалды. Пікірлеріңізге рахмет. Бүгін сабағымыздың негізгі бөліміне көшейік. Сабақтың тақырыбы – оқыту мен оқуда ақпараттық коммуникациялық технологияларды қолдану. Сабақтың мақсаты – заманауи технологияларды таныстыру, студенттердің өз тәжірибесінен өткізіп тиімді қолдана білуі, көпшілікпен тәжірибе алмасу, және де елімізде орын алған жағдайға байланысты қашықтан оқытуға қатысты өзіміз білетін, қолданып жүрген бағдарламаларды сіздерге таныстырып өткіміз келеді. Ақпараттық коммуникациялық технологияға байланысты сіздерге үш түрлі бағдарлама туралы мәлімет бермекшіміз. Бірінші бағдарлама Plickers. Plickers бағдарламасы статистикалық жұмыс жасау үрдісін жеңілдететін және сыныптың жауабын лезде бағалап беретін қосымша. Біз жарнамалардағы QR кодтарды көргенде, ол кодтар нақты бір сайтқа қосымша ақпарат алу үшін сілтеме жасайтынын білеміз. Бірақ бұл QR кодтарын жалғыз қолданыс емес. Plickers мұғалімнің ұялы телефонын немесе планшетін оқушылардың карточкаларындағы QR кодтарды оқу үшін пайдаланады. Әр оқушыда жеке карточка болады. Карточканың 4 қабырғасы жауаптың 4 нұсқасын білдіреді. Оларды бұру арқылы оқушы дұрыс нұсқасын таңдайды. Алдын ала бағдарламаға сыныптың тізімі ендіріледі. Сол арқылы әр оқушының сұраққа қалай жауап бергенін білуге болады. Демек, біз уақытты үнемдейміз, және де жауабымыздың дұрыс-дұрыс еместігін сол мезетте көретін боламыз. Екінші бағдарлама Learning Apps деп аталады. Интерактивті білім беру қосымшасының негізгі тапсырмасы балаларды интерактивті және қызықты формада оқытатын арнайы мультимедиалық бағдарлама. Интерактивті тапсырмаларды құрастырушы. Бұл бағдарлама бойынша викторина, сөздерді белгілеу, кім миллионер болғысы келеді, топтастыру, картада белгілеу, жұпты табу, құрастыруға арналған пазлдар, суреттер түсіріптау, сөз жұмбақ және тағы да басқа білім беруге арналған онлайн қосымшаларын көп түрін қолдануға болады. Кері байланыс ретінде дұрыс-дұрыс емес, немесе әртүрлі смайликтерді қолдануға болады. Үшінші бағдарлама X-Mind деп аталады. X-Mind ментальді картасы түрлі дизайн, дайын шаблондар арқылы тиімді жұмыс жасауға болатын қолданылуы оңай бағдарлама. Ментальді картадағы идеяларды айқын және әдемі сурет арқылы жасап, оны PPT арқылы жұмыс нәтижесін көрсетуге болады. X-Mind бағдарламасы арқылы дайын сабақ кестесінің, шежіренің,
тіпті дүкеннен алатын заттың тізімін жазып алу үшін қолданылатын таблицалардың шаблондарын алуға болады. Қазір өзіміз сабағымызда XMind бағдарламасын ментальды картаны әртүрлі тапсырма беру барысында қолданып жүрміз. Мысалға, кітап оқығанда талдау жасауға, грамматиканы оңай жолмен түсіндіруге, тіпті лекция сабақтарында әрбір студент өзінің түсінгенін осы ментальды карта арқылы тиімді пайдаланып келеді. Біз енді топтық жұмысымызға көшеміз. Топтық жұмысқа көшпес бұрын мен сіздерге Эдвард де Бононың 6 ойлау қалпағы әдісі туралы қысқаша мәлімет беріп өтейін. Эдвард де Боно 6 ойлау қалпағының негізгі мақсаты әр түрлі ойлауды қажет ететін сұрақтар, проблемалар, ситуациялар төңірегінде ой қорыту, өздерінің ойларын пісіру. 6 ойлау қалпағы 6 түсті қалпақтан тұрады. Ақ бұлттар, фактілер, цифрлар және мәліметтерді таза күйінде беру. Қызыл қалпақ отты білдіреді. Ішкі сезім, эмоция, сезінулер және интуицияны білдіру. Қара, тұман, негативті ойлау. Мысалы, бұл орындалмайды себебі. Сары, күн, оптимизмді, ашықтықты, позитивті және конструктивті ойлар, ұсыныстар. Мысалы, неге бұл міндетті түрде орындалады? Жасыл, дала, жаңа идеялар ағымын тудыратын шығармашылық ойлар. Көк, аспан, жоғары деңгейдегі жалпы көзқарастарды білдіреді, қорытындылайды. Осы көк қалпақ жоғарыда айтылған 5 қалпақтың ой-пікірлерін тұжырымда қорытынды беріп отырады. Міне өздеріңіз көріп отырғандай, 6 түрлі түстегі қалпақ бойынша топ студенттері 6 топқа бірікті. Мысалы, ақ қалпақ Қазанбай Гауһар, Шәкіман Ғалия, Сабырова Гүлзинат, Сәрсенбай Ағерке. Міне осы сияқты әр топта 3-4 студент бірігіп жұмыс жасайтын болады. Топтық жұмысқа талқылауға берілетін тақырып – қашықтықтан оқыту заман талабы. Топтық жұмысқа 10 минут уақыт беріледі. Студенттер топтық жұмысты ұйымдастырып жасап боламын дегенше, Ая 17-5 оқу тобы студенттерінің WhatsApp мессенджері арқылы тиімді жұмыс жасауға арналған материалдарын ұсынғым келеді. Баршаңызға қайырлы күн. Мен бүгінгі конструктивтік оқыту әдістеме сабағында оқыту мен оқуда ақпараттық-коммуникациялық технологияларды пайдалану тақырыбы бойынша 6 ойлау шляпасы әдісін қазіргі қашықтан оқытуға байланысты әлеуметтік желіде қалай қолдану керектігін көрсететін боламын. Біз ол үшін соңғы жаңартылған iOS 13 бағдарламасы ұсынған креативті стикерлерді пайдаланатын боламыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, осы түрлі түсті шляпаларды қолдану арқылы бұл әдісті пайдалануымызға болады. Және де тағы да бір айтып өтетін жайт, осы жалпы 6 ойлау шляпы әдісінде қолданылған стикерлерді осы қашықтан оқыту сабағы барысында, яғни топқа бөлу кезінде де қолдансақ болады. Яғни түрлі түстермен 4 топқа немесе 5 топқа бөлсек те болады. Мен сіздерге қазір қалай WhatsApp желісінде жирный шрифтпен жазуға болатынын көрсетемін. Осылай бір жұлдызша қойып, сізді жазып, екінші жағына тағы жұлдызша қойып осылай жіберуге болады. Немесе ұзақ сөйлем жазатын болсаңыз, осылай шрифт қойып, осылай сөйлемдеріңіздің барлығын жазып алып, ең соңына тағы бір жұлдызша қоясыз да, и осылай жібересіз. Осылай сіздің әріптеріңіз жирный болып жазылады. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқытушылар мен студенттер. Бүгін конструктивті оқыту әдістемесі сабағында мен WhatsApp приложениесіндегі, яғни бағдарламасындағы WhatsApp Web бөлімі арқылы компьютермен қалай тиімді және денсаулыққа зиянсыз жұмыс істеу керектігін көрсететін боламын. Ең алдымен сіздер интернет желісіне, яғни Google-ға WhatsApp Web деп жазасыздар. Ең бірінші шыққан бөлімге кіресіздер. Және де сіздерде мынадай QR-код шығуы қажет. Әрі қарай өздеріңіздің ұялы телефондарыңыздағы WhatsApp бағдарламасындағы настройкаға барасыздар. WhatsApp Web бөлімін басқан кезде сіздерде мынадай камера шығады.
және де оны QR-кодтың жанына апаруларыңыз қажет компьютердегі. Осылайша сіз WhatsApp бағдарламаңыздағы барлық ақпаратты үлкен экраннан компьютер арқылы көре алатын боласыз. Айғаным. Айғаным, Гауһар, Қаракөздің дайындаған видеоматериалдары сіздерге өз пайдасын тигізеді деп ойлаймыз. Жалпы біз 21-ші ғасыр кезеңіне өткеннен бастап ақпараттық технологияларды кеңінен қолданып үйреніп келеміз, алды қарай жылжып. Қазіргі кезде қашықтықтан білім алу, ол әр адамның өзімдік қажеттілігіне қажеттіліктерін ұғынуға, өзіне қажетті білімді іздене отырып үйренуіне мүмкіндік береді деп ойлаймын. Оның тағы бір ерекшелігі ол жас ерекшелігіне қарамастан, үлкен болсын, кіші болсын, осы қашықтықтан оқытуда білім алып, өзін арман қарай жетілдіп, оқудан қол үзбеуге мүмкіндік береді деп ойлаймын. Қашықтықтан оқытудың жергілікті жүйесі белгілі бір білім және университет шеңберінде жұмыс атқарады. Оның құрамында тек жоғары оқу орындары ғана емес, мектептер, гимназиялар мен колледждер де кіреді. Осындай жүйенің аясында жұмыс жасаудың алғашқы сатысында компьютерлік техниканы ұтымды пайдаланамыз деп айта аламын. Осыған орай мектептер мен жоғары оқу орындары жергілікті және аймақтық желіні пайдаланып, шығармашылық жұмыстарын таратып, оқыту үрдерісінде әдістеме бойынша тәжірибе алмаса алады. Қашықтықтан оқыту заман талабы. Жалпы қашықтықтан оқыту ол заман ол білім алушы мен мұғалім арасындағы өзара іс қимылы кезінде ақпараттық коммуникациялық технологиялардың құралдарын қолдана отырып жүзеге асырылатын оқу процесі деп айтуға келеді. Оқу сабақтары офлайн және онлайн негізінде жүйеде өтуге негізделген. Қашықтықтан оқытудың өзіндік тән жақсы қасиеттері бар. Қашықтықтан оқыту технологиясы бұл кез келген білім алушының және мамандардың негізгі қызметін атқарып жүріп, еш кедергісіз білімін, біліктілігін арттыруға мүмкіндік беретін жаңа жүйе болып табылады. Бұл біліктілікті жоғарғы зияткерлік және кәсіби деңгейі дамыған халықаралық дәрежедегі бәсекеге төзімді қоғам. Бұл біліктілік сондай қоғам құруға өзінің зор көмегін тигізеді. Қашықтықтан оқыту технологиясы бұл кез келген білім алушының және мамандардың негізгі қызметін атқарып жүріп, еш кедергісіз білімін, біліктілігін арттыруға мүмкіндік беретін жаңа жүйе болып табылады. Бұл біліктілікті жоғарғы зияткерлік және кәсіби деңгейі дамыған халықаралық дәрежедегі бәсекеге төзімді қоғам. Бұл біліктілік сондай қоғам құруға өзінің зор көмегін тигізеді. Қашықтан оқыту технологиясы мамандарды дайындау мен олардың біліктілігін әрі қарай тереңдете арттыру бағытында осы заманның ең әсерлі тиімді жүйесі болып табылады және болашақта алатын орны орасан екені даусыз. Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты қашықтықтан оқыту бағдарламасы білім алушылар үшін өте тиімді. Себебі осы жағдайға байланысты шет ауылдарда желі байланысы жақсы жұмыс жасауда. Біздің топ жасыл топ. Қазіргі уақытта Қазақстан тек білім жүйесінде де жаңа ақпараттық технологиялар кеңінен қолданыла бастады. Ақпарат технологиялары және компьютерлік желі арқылы жаңа білім әдістерін пайдалану кеңейтіліп келеді. Жаңа ақпараттық технологияларды білім жүйесіне қолдану ең маңызды фактор негізгі қозғаушы күші адам. Сол себепті білімнің негізгі принциптері іске асырылуы тиіс. Және де қазіргі кезде біздің қолданып жатқан, яғни қашықтан оқытудың жергілікті жүйесі белгілі бір білім және жекелеген қала, университет және білім беру орталықтары шеңберінде жұмыс атқарады. Оның құрамына тек жоғары оқу орындары ғана емес, мектептер, гимназиялар мен және колледждер де кіреді. Осындай жүйенің аясында жұмыс жасаудың алғашқы сатысында зиялылық потенциалын компьютерлік техниканы ұтымды пайдалана отырып, үздіксіз білім беру принциптерін ойдағыдай іске асыру қажет.
Сонымен қатар қашықтан оқыту адамның білім алуға және ақпарат алуға деген құқықтарын іске асыратын үздіксіз білім беру жүйесі болып табылады және мамандардың негізгі қызметін атқара жүріп білімін біліктілігін арттыруға мүмкіндік береді. Көк қалпақ тобы бағаналы бері бақылап отыр. Осы қалған 5 қалпақ тобын сондықтан көк қалпақ тобы қазір қорытындылайды. Барлық топтар бойынша өте жақсы жүйелі жұмыс жасалды. Жарайсыңдар. Бізде келесі жеке жұмыс. Карантин аяқталған соң оқу үдерісі бұрынғыша болмайды. Күндізгі оқу мен мектептегі сабақ формасы қашықтықтан оқыту құралдарымен үйлесімді қатар қолданылу қажет болады. Осы пікірге сіздің көзқарасыңыз қандай? Аяқталған соң карантиннің ережелерін сақтау үшін бұл жағдайды қатар алып жүру қажет деп айтып отырған сияқты бұл пікірді. Себебі оқу орындарында да оқушы мен келесі оқушының арасы мынандай шақырымда болу керек, бір-біріне жақын отырмау керек деген сияқты. Сол межелерді сақтау үшін кейбір пәндерді өзінің орнымен үйлесімді түрде электронды қашықтықтан оқытқан да дұрыс сияқты. Негізгі пәндерді оқытып қалыптасып кетем дегенге шейін. Жалпы мен де келіспеймін, себебі оқушылар қасында бір адам қадағалап оқытып отырмағасын, олар оқымауды мүмкін. Сондықтан тағы бір жағы, оқушылар көріп тақтаға жазылған нәрсені көрсе, ол кезде ойында қалады барлық нәрсе. Мұғалімнің айтқаны және мұғалім тақтаға жазғаны. Қазіргі кезде оқушылар мұғалімді мұғалім деп сыйлайды, себебі мұғалімнің айтқаны олар үшін дұрыс болады. Қай кезде де болсын дұрыс болады. Олар көбінде ата-ананың емес, мұғалімнің айтқанын тыңдайды, сондықтан мектепке барып, солай оқығаны дұрыс деп ойлаймын. Берілген тапсырма бойынша әр студент сыни тұрғыдан өзінің көзқарасын білдіре алды. Өте жақсы пікірлер айтылды. Рефлексия. Бүгінгі сабақ бойынша әрбір студент өзін-өзі 5 саусақ әдісі бойынша бағалайтын болады. Ал оқытушы тарапынан бағалау, біріншіден жеке жұмысқа 100 балл, топтық жұмысқа 100 балл, екінші жеке жұмысқа 100 балл, қорытынды баға осы 3 жұмыстың орташа балы бойынша есептелінетін болады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі сабағымызда кездескенше сау саламатта болыңыздар.